Біз де өлеміз, берілер қонағасы. Әркімнің де болар бір қаламасы. Жақынымыз мал іздеп шапқылайды, түгел болсын деп жұрттың тамақ асы. Тойдағыдай әркімге сөз ұсынар тойхананың кәнігі тамадасы. Біз көрмейміз бірақ та жиынды бұл. Сезінсін дәл өзіңдей күйіңді кім? Тірі адамдар көрмесе қайдан білсін жан берудің қаншалық қиындығын. Өлген ояу, тірінің көзі бітік, селт етпейді сен ойлап сезімі түк. 90 түрін тамақтың көрген кезде біздің жайды кетеді тез ұмытып. Сен жатсаң да таудай боп мұңы шері, ыржың-ыржың тірілер күліседі. Қолын жуып, сыбанып білектерін, тамақ жеуге тәбетпен кіріседі. Той үстінен түскендей бір керемет, өкпе айтпайсың оларға бірдеңе деп, жаның сенің бұл күні жанталасып, шыр-шыр етіп жатқаны кімге керек? Именіп пен иеңнен танып біліп, жүрдің бе әлде иманмен арық тұрып? Имамдар жәннатты айтып, жақыныңның қояды көңілдерін қарық қылып. Біз тіріміз, бар өлім қалағандай, досқа күлкі, дұшпанға таба болмай, гуілдесіп отырмыз тойханада, көріп тұрып өлімнен сабақ алмай.